Исәнмісіз тұрудан тұр эфирда Татарстан хабарлары студияда Айгүл Бәдірдинова бүгін программада. Тарифлар орта, маршрутлар қысқара. Мы не повышали два года. То есть, соответственно, даже по 5% инфляции, 10% это уже 2,5 рубля. Қазанда жемағат транспорты ерішіне нинди өзгәрішлер кетілі. Гүлна Сайфединова шулхақта. Вода у нас везде. Эй, мунша хэм барлық құрылмалар суда қалған. Бір минут қаттымны ішес, из раз качайте суны. Уже мне почти 2 сағатля уже качаем индерес. Язғы судан зиян көрешілер турында Илдар Сафиолин. Алтын битлік премиясына Нурбек Батуллайя болды. Үміт бар едендер. Күттік десек те дұрыс түгілдігі битлік үшін үшленген үш түгіл бетінде. Россия театр әкірлерінің ең данлықлы бүлеген Айза Шаймардановса көрді. Татарстан хинд чайы белән генә шикләнергә җыенмый, безнең Хиндстанның дару ясаудагы тәҗрибәсе кызыксындыра. Чөнки республика махсус кластер булдырырга уйлый. Бу хакта бүген Рөстәм Миңнехановның әлеге илгә эшлекле сәфәре вакытында билгеле булды. Хиндстан Казан вертолет заводының зур заказчыгы. Бу илдә КАМАЗлар бик күп, ә нефть химиясе өлкәсендә Татнефть белән Таиф компанияләре хезмәттәшлек итә. Яңа сәфәрнең беренче нәтиҗәләрен Ләйсән Сабирова барлады. Рөстәм Миңнеханов на буйның барлык йолаларын үтәп каршы алалар. Индостан ғырыф-ғадәтләрне саклау һәм фармацевтика белән тантыта. Бүген делегация үз эшен фармасити кластерын караудан башлады. 2004 елда Юшкан паркта хәзер йөзләгән компания эшли. Алар дарулар, сәнәгатьнең химия кебек тармаклары өчен продукция җитештерә. Монда инвесторлар өчен кулай шартлар булдырылган. Алар исә чыгымнарны 40%-ка кадәр киметергә ярдәм итә. Мы сделали очень серьезные вложения в инфраструктуру. Да. Сколько это составило в инвестициях? Президент антибиотиклар жетештіру заводында һәм цифрлы логистика үзәгендә булды. Рөстәм Миңнеханов Андхра Прадеш штаты вәкилләре белән очрашуында бу юнәлешләрнең Татарстан өчен кызыклы булуын әйтә. Хиндстан, Татарстан компаниялары белән таныш 500-дән артык ми вертолеты аларга сатылган. Ансат очкычын тәкъдим итү көтелә. Ә КАМАЗга багышлап хәтта җырлар языла. Хиндстан белән Татнефть һәм Таиф компаниялары эшли биредә каучук, электр җайланмалары, металл һәм агач эшләнмәләр сатыла. Татарстанлыларга исә хинд чәе, тәмләткечләр һәм тукыма таныш. Узган ел товар әйләнеше 215 миллион доллар тәшкил итә. Были времена, когда эта цифра была в 2-3 раза больше. Надеюсь, что наши визиты, они дадут толчок в наших отношениях и мы превзойдем те цифры, которые были до этого времени. Татарстан, Хиндстан базарына суднылар, газ сурту жайланмалары, шиналар һәм компрессорлар кертергә тели. Хезмәттәшлек итү өчен Сәүдә сәнәгать палатасы һәм Андхра Прадеш штатының икътисади үсеш советы арасында килешү имзаланды. Хиндстаннан Ләйсән Забирова, Марат Хөсәенов, Игорь Романов, Яңагасыр каналы. Хәзер үзебезгә кайты, Казанда җәмәгать транспортында йөрү бәясе орташак, 25 сумлык тариф 2 ел үзгәрмәгән. Хәзер 2 сум гына кыткармаячак дип белдерделәр Казанның транспорт комитетында. Яңа транспорт маршрутын эшләгән Мәскәү белгечләре башкалада хәзерге маршрут чилтәрен саклап алу өчен билет бәясен 49 сумга җиткерергә тәкъдим итә. Тик Казан җитәкчелеге моны кире кага. Бәя кайчан һәм күпмегә орташак? Гөлнә Сәйфетдинова. Ике транспорт белән кисә бит, монда кисә 50 сум, тегендә кайса 50 сум, сита 100 сум. Кем йөри автобуста? Йөриләр пенсионерлар, студентлар, укучылар йөриләр. Шуңа күрә бәяләрне арттырырга кирәкме дип уйлыйм. Бәя арту турындагы яңалыкны халык һәрчак авыр кабул итә, ә транспортчылар тарифлар буенча дәүләт комитетына мөрәҗәгать әзерли. Угыт комитеты по тарифам. Билет бәясе ничә сум булыр? Моны тарифлар буенча комитет хәл итәчәк. Әлбәттә 49 сумга җитмәс. Инфляция буенча карасак 2,5 сумга җыела. Әле аннан тыш ягулык, майлау материалларына, запас частьләргә бәяләр артты. Бу котылгысыз адым билет хакының ничә сум булачагы җәй ахырына ачыкланачак. Казанның транспорт челтәрен Мәскәүнең фәнни тикшеренү институты белгечләре өйрәнгән. Кешенең шәһәрдә ничек хәрәкәт итүен күзәтәләр. Транспорт картасы буенча мәгълүмат базасы туплана. Белгечләр маршрут уңайлы, әмма хезмәт күрсәтү кыйммәт дигән нәтиҗә чыгара. Шушы маршрутны саклап транспорт предприятиеләре зыянга эшләмәсен өчен бюджеттан елына 4,5 миллиард сум субсидия кирәк. Ул булмаса тарифны 49 сум
сумға қадар көтеру керек дегеннер. Мы понимаем, что субсидии в 4. Біз бүгін мұндай субсидия болмасын оңлайбыз, шулай оқ тарифында 49 сумға көтері олмейбіз. Башқа юллар әзірге керек, автомобиллер соны орта. 2020 жылдасын жәмәғат транспорты ненде болашығы қоқында қазірден ойларға керек. Мәскеу білгішлері альтернативіда тәғдемете ол маршрут шілтерін томырдан өзгертуіне көзде тұта. Яңа схеманы ойлап табушылар бір-бірсен қобатлы тұрған автобус маршрутларын қысқартырға тәғдемете айтек 15-тен 5-ке әгіне қолдырға. Маршрутларының ұзынлығында кеміту керек дейлер. Оларыны трамвай хам метро тұқталышылары білен бәйләп, қолыққа көшіп ұтыру мүмкенлігі қолдырап. Менішке бару үшін башта метроға келем автобуста, онары метродан сың, үш тұқталыш бараса, онары жейі өлі. Яңа вариант қабыл етілсе, мұндай көшіп ұтырушылар орташақ. Автобусларыны кеметіп, тез ерішілі трамвай хам метробуслар жіберіге. Мәскеу білгішілері шундай вариантларда тәғлім етті. Қозан әліге 2 вариантында кері қоға, әмі тулысынша баш тартмай ашақлар. Қазір 20-ліп маршрут шолық бір юнәлішті, бара бір-бірсіне құмаша олай 45-ші маршрут, ең ұзын автобус аны күніні 3 тапқырғына айланып шығарға үлгірі. Әйі социал юнәлішілі аңа бір отырып, тиешілі орынға барып жетіп бола, әмі законлар өзгәрі, өзгәріш кіртірге тұры келешек. Бұ өзгәрішілер үшін 5 ел уақыт бар, бүгін мәрейді шулай дейділер. Олға таба яңа қорарлар керек болашақ. Гүлнәс Сәйфетдинова, Илшат Мұхаммәтов, Яңа ғасыр каналы. Язғы зиянлар мұның білен ғына бітмей, Татарстанда язғы ташының екінші дұлқының кітелер. Біріншісі 4 көпірні оғызды кішілеріні ертларынан башқа орынға күшерге мәжбүр етті. 6 район зиян көрді. Ең құрқынышы артта, әмі құтқарушыларыны Идел білен Камыда біздің қозғалмауы бірші. Республиканың тыньяқ елғалары да ярларынан шығып су басарға мүмкін. Жер асты сулары шәхір халқын қорқыта. Мұны бүгін Илдар Сафиуллин көріп қайтты. Вода у нас везде. Қойсығына ешікні ойсаң да су, 45 жыл Борисқа өбестесінде ғымыр етуші Натали Зимина күннер жылытқаннан берлі боршуда. Бүгін құтқарушыларыны шақырырға мәжбір болған. Такое вот, я так думаю, стало где-то лет 15 тому назад. 15 жыл бойы бір не өзгерме, бұ терелерге ертлар салалар, ертларына яңына күм болшық ташылар. Бейгірек болсын үшін, нәтижеде суға қатырған қанаулар қаплана, әмінда көргенігіше су жиыла. Әліге еркен зұр бассейнда қазіргі уақытта қиыны мүмкін төгіл, шынки әліге ондағы бұс үрімеген. Оның қарау бұ құжалықта башқа бүтін жерде де су. Көргені біз ше барлық ян қырма, ет ясы, қәттеміне мұншада да тұлсынша су басқан. Құтқарушылар бүгін мұнда ертеден әліге насос 1 минутқа 1 тоннадан артық суны яқындағы елғаға құдыра. Ләкен құжалықларды тұлысынша судан арындыру үшін тәулік бұ ешлерге керек. Күшілі ташының яңа дұлқыны апрель ақырында кітілі Әлмәт, Зәй, Оқтаныш, Ютазы районлары қорқыныш астында бұ Шулман, Идел, Ық, Иж елғаларының ярларынан ташып шығу білен бәйлі болашақ. Ташу халын мониторинглау үшін ғадеттен тіш халлар министрлығынан 10 оператив тіркімішлі, барлығы 30 кіші хам 10 бірімлік техника. Хава мониторингін ясау үшін Қойбыш хам Әлмәт районларында 2 пилотсыз іші атырған аппарат қолланыла. Бүгінгі күнде республиканың 6 районында 14 хужалық, 2 ауыл, 4 буа һәм 1 автомобиль су астында қола. Судан зиян көрген кішілер уақытыша туғандарында яшап тұрған. Хәзір білгішілер су биіклігі түшер деп фаразлай. Әтубен Камы халқы елға бойына жиылып фотоға түше, бұз ватқыш жергенні күн сайын көріп болмай. Құтқарушылар яр бойларын контролда тұта. Бүгіннен башлап, барлық су сақлағышыларда суны жібере башладылар. Илдар Сафиуллин, Рамзил Гарипов, Яңа ғасыр каналы. Суға батушыны қытқарған үшін дәулет бөлігі бүгін Ресейдің ішкі ішлер министрлігінде кіші ғұмырын сақлап қалған қорқусыз қызметкерлерінің белгілеп өттілер. Министр Владимир Колокольцев елінің 14 түбегінен 16 полиция қызметкерінің қолын қыса. Олардың батырлықлары түрлі жинайшылардың құтқарылылар, суға батушыларын қытаралар, балаларын ұт ішінен алып шығалар, поезд астына ілігушілердің ғұмырын сақлап қалалар. Олар арасында Шалыдан полиция қызметкері кинолог Виктор Пшенеснов та бар. Узған елдің 17 июлінде Мәлеке селғасында ғайласы білен ел еткен уақытта ол суға батушы баланы қытқара. Елға түбенден тартып алып малайға қабат сулыш оларға ярдәм етті. Күннің бош қоянлықларына Татарстанға бірдем Россия партиясының еш гвардейшілер жиылды. Иннополиста форумыза. Шараға Россияның түрлі түбәкләрінен мыңнан артық кіші келді. Олар елдің саяси тұрмышына битараф болмаған яшілер. 6 күн ішінде танылған саясатшылар, қалам иелері һәм жәмәғәт ішіклері білән шырашашақлар. Бүгін Иннополиста партияның генераль секретары Андрей Турчак яшілер белән оралашты. Ул үз шығышында біз президент Владимир Путин тарафынан белгіленген технологик олға кетішіні яшілер белән шынға ашырға тиешбіз деді.
цели, которые поставлены, они имеют горизонт планирования на... Біздің алда тұрған мақсатлар десте елларға есепленген. Бүгін берігі бүтін елден жиылған ешілерге оны шынғы ашырырға керек болашақ. Әлбетті олардың борсы да сәйсетші болмаз. Кімдер шмәккәрлікке кіріп кетешек, кімдер дәулет қызметіне, кімдер өзін іштемағы проектларда табар. Ең мұхимы елдің алғарышы олар қолында. Олғарыш ясарда ешлер бар бізді. Шуларының бірсі бүгін Татарстанға 6-ші «Алтын битлік» олып қойтты. Россия театрахылларының ең донлықлы бүләген биюші Нурбек Батулла яулады. Премиені әлиф деп аталған яңа түрлі бию үшін тапшырдылар. 30 еште «Алтын битлікли» бұл ұлын әрсе, Нурбек Батулланы бұжыңы өблен Азыр Шаймарданов қытлады. Мен мана өзімнің бүләгім итіп түгіл бұл татар халқының. Мен ол Россия театр әхілерінің ең абыройлы бүләгі Нурбек Батулла алтын битлекні Қазанға әлі бүгінгіне алып қойтты. Қолынан да түшірмей самолетта да салонға өзі білен ола кеше кешаны Мәскеуінің зор театрында тапшырдылар. Бұл жүміні бейік татар халқына бағышлаймын. Бұл алтын бетлік премиясына Россияның жүздеген шахарынан 555 үш тағдым етілі 37-сі ғына жеңушілер есімлігін әліген. Нурбек балет заманча бию номинациясында бірінші. Әліф деп аталған бұл бию татар бию сәнғатында яңалық. Мұнда декорация йоқ, ұртада құм, құмда ұл. Нурбек Батулла күйге ғарап имләсі қарифлерін қаватлай. 50 минут бойы тында алмайша татар халқының күшіліп ғарап әліфасынан латинға көші фажиғасын қаудалендіре. Жыршылар мен ақарап қарифлерінің атамасын әйтелер. Нұрсың шул әріплерден сөздер барлық қалкелі, ол сөздеріне жырланыла. Кірсіне бірсі өріліп, спектакль пәйде бұла тамашашы көз алдында. Әліф өзі шәқсі проект, оны үштіруда 10 кіші қодынаша идея авторы Қазан Рус еш тамашашы театрының баш режиссері Туфан Имамыддинов. Ол секере, нотада секере. Біз шындай перформанслар Өзі біз үшін ясадық репетиция вақытында қаймалы бік қызы келіп шықты. Бұ Татарстанның енді 6-ші алтын битлігі. Бірінші тапыр премияны 96-ші елда Қазан еш тамашашы театры. 1999-ші елда театр сәнғаты ердемі үшін Минтимир Шаймиев. 2001-де режиссер Марсель Сәлемжанов, 2012-де Альбина Шахимратова, әм 2 елілік халық артисті Ринат Тәжеддинов ала. Әліф спектакілі Татарстанда ұзырылушы Тонтана конкурсына да тәғдім етілген бұла. Әмі бізді жиңу яуламай. Көремсің, бүйу зуырақ бәйі күткен. Күттік десек те дұрыс түгіл, дұрыс бітлік үшін үшіленген үш түгіл бітінде. Шоңа көре, ексі де дұрыс. Өзі Шаймарданов, Игорь Романов, Яңағы сіркіналы. Апрель ойы бізні тұқайлы етті, апрель ойында бүйік шағыр бізні юғалттықты. Халқыбыздың өткен қаләмлі. Татар шиғриятының сөнмәс елдізі Ғабдулла Тоқайының вафат болуына 105 ел. Ол қота орудан сың 1913 елінің 15 апрелінде орабыздан кете. Татар зиялылары қәр ел сайын бүкінні Қазанның яңа татар вестесі зиратындағы қабірянына жиылы. Береде шағыр рухынадыға құлалар, шиғырлары нұқылар, құрметлен іске олалар. Елар ұзған сайын оның шын еректен ярсып язған шиғырлары күшлерек яңғырый. Бұл Тоқай қабіріне зиярат қылушы татар зиялылары милләт язмышына қағылышлы әсерлерін оқыды. Біз кетерміз, сіз қаласыз деп күйлей-күйлей күлем. Әмі біз әлі кетмеген, біз әлі сән. Біздің қияш батса да уақытлы шағына батқан. Юқ, қияшым, мен білем, сен батмағансың мәңгіге. Сен де үждан бір тұрырсың, ятмағансың мәңгіге. Юқ, түбен қалмас бұ жан. Фитратта ғали болған ол. Кесмәк үстінде қара қыш. Иттифақы. Уақытлыша қонған ол. Бір қашанда бізден кеткені юк. Йыллар оның туу һәм жәсәде күнінен бізді ирақлаштырған сайын Тоқай бізнің күңілләребізге, бізнің йөрәгебізге яқына-яғына барашақ. Чөнки бізнің алда тормыш бик күп сұраулар тудырашақ. Біз ол сұрауларға җавап эзләячәкбез. Ол сұрауларға, жауапларға негізләніп, өзіміздің юлыбызны сайлайшақпыз. Һәм сол вақытта еш шексіз Тоқай ақылына, Тоқай дәртіне, Тоқай хисләріне таянашақпыз. Шаян ТВ-ні депутатлар қорады. Бүгін біздің канал жетекшісі Ильшат Аминов депутатларға тәулік бойы татарша ішләйшек болалар үшін телеканалыны тәқдім етті. Отырышта милли кадрлар проблемасы келешекте телевидение журналистлары нешек әзірлерге, хамаларға ненде қызмет хақы түлерге көбік сұрауларда көтерілді. Фәйруз Әмәжетова репортажы. Сәлем, бұл мен Шаян. Халлиңге бек, мені ұныттың бет. Эфирда Шаян ТВ.
Шоян исемле малай аның дус қызы Биби Эте Мамай. Бу яңа телеканалның төп геройлары. Тапшырулар көп түрлі һәм көп қырлы. Балалар яратқан мультик қаһармандары да татарша сөйлеше мында. Депутатлар көңіліне хуш келді. Шундай заманша мультфильмдер керек бізге. Алай болса, меніңше, Аллаға шүкір, балаларына біз көбірек жәлеп етеріміз. Бұл тапшыруларда балалар өздері көп қатынаса сіздің. Ол бик-бик яхшы. Түрлі ештегі балаларға юнәлтілген. Мен өлім ұтышылы деп. Сізге де юқларға вақыт, дәмлі түшлер, дұслар. Әліге телеканал тіс тіревішінде күн сайын ярты сағат көрсете. Ешекте тәулік бойы ішлеешек. Мұның үшін Шаян ТВ-ға айырын бина студия керек. Бірде проблема жоқ. Біздің мақсатымыз да бар, біздің күшіміз де бар, біздің кішілеріміз де бар. Милли кадрлар әзірләу бүгінгі күнде иң актуаль мәселелерінің бірсі. Татар тілі журналистларының мәктептен соң татарша оқыту мүхим. Кері ұшырақта оларыны күндіз ұт яндырып, ізләп те табы болмайшақты депутатлар. Шоңа көрі 10 кішіден тұрған түркін болдырып, оларыны бюджет хисабына оқытуны тәқдим етелер. Тек бір шарт білен. Потом, конечно, заключать договоры, чтобы они здесь отрабатывали эти... Кадрларны әзерләү таякның бер ягы булса, аларны эштә тотып тору икенче ягы. Журналистларның хезмәт хакы түбән булу сер түгел. Эшкә таләпләр югары булган кебек үк, хезмәт өчен түләүне дә тиешенчә күтәрү турында уйларга кирәк ди депутатлар. Фәрүзә Мәҗитова, Александр Лабанов, Яңа Сыр каналы. Журналистлыққа оқу үшін ТНВ грантын алырға тілеуші ең үлгір оқушылар конкурсқа өзлерінің шілерін жібері башлады. Ошығыз уақыт биғас қолы бара журналистика бөлігінде бұшылай оқып, анары Яңағасыр каналында шілерге тілеушілер 19 апрельге қадар конкурсқа язылырға тиеш. Оның тәртибі турында ТНВ сайтынан білерге мүмкін. Бош бетке кірерге біраз осқа тішіп, оң яқта конкурсының баннерін ошарға керек. Грант ұту тәртибі шында язылған. Бірінші ижади іш эссені pr.tnv.mail.ru адресі бойынша жібересі. Күтіп қаламыз. Олар ярты ел бойы бір туғандарынан екіншісіне көшіп еріге мәжбүрлер. Қазаның Ашхабад урамындағы 47-ші ерті яшаған Степановлар бәлі қаза келгеннен соң шынды күнге қола. Күпі күндіз ертлары яны бітем. Документлардан қола бүтін мал мүлкетлері күлге елені. Қазір олар изгі көңілі кішілерінің ердемін өмітлені. Бір айдар да қалмады. Мен холодильниклар, шпанерлар, телевизорлар. Мұң астеп, кейім салым, сауыт саба, азық түлікке қадар күлге үйлені қазаның Ашхабад орамындағы 47-ші ерті яшаған Гүлнара Степанова үшін 2017-ші елің 28-ші ноябрі қатірінде қорқыныш түш көбік сақлана. Күндізгі сағат 11-лерді ертлары яна башлай бұ күні үй тұлы кіші бұла. Яңғын қысқа ялғаныш нәтижесінде электр шыбғынан келіп шыққан. Ұт аға жұртыны 10 минут ішінде шылға бала. Бар нәрсе күлге үйлені бәқітке документларын сақлап қалалар. Ең мұхимі Степановларының өзлеріне зиян келмей. Мамен жанды, вообще. Етім бітті, өз біздің шыққанын білмейміз. Бір ай бір де қалмады, мұны халат білен, тапчики білен. И то ялан аяқ, даже тапчики кемеген. Бәлі қаза келіп шыққанши, Гүлнара Степанова шуша аға шырта ире екі баласы ұнығы білен ешеген. Етпе, леви. Опа! Ғойлада бір бала ДЦП диагнозлы Артем қазір әнесі білен Королев орамындағы хосписта уақытлы шаяши. Береде тірінекләндіру ұзалар. Біз оларды хосписқа бірінде шырақсыз олдық. Бұл ғойла көтмегенде төбесіз жүртсіз қалды. Жұмада күшебізден келгенше бұлышабыз. Лекен екі аптадан Артемның давалану курсы тәмәлана оңлашылғанша, аларды хосписта дайымы ешету мүмкін түгіл. Береден кетерге керек болашақ. Ғойланың башқа әғзалары туғанларына сыйынған. Бізнің тұрғын жоқ енді. У нас один выход только строится здесь. Стройматериалдан не откажемся. То есть любые вот стройматериалы, все, что нужно для строительства. Степановларның ғойлә башлығы ғына шырай Гүлнарапа ауру бала қарай, шоңа да аның ішләу мүмкінлігі йоқ. Тамшыдан көл жиыладай халық, шоңа да Степановлар мәрхәмәтлі кішілерден ярдәм көте. Бүтін қиялары ғойләләрі білән қабат Ашхабад урамында яшау. Руслан Сындинов, Марат Сәйдгәрәев, Яңа ғасыр каналы. Татарстанның алтын қызлары бүгіндерде республика оқушылары Россия һәм халықара ярышлардан алтын медальләр белән қайта. Россия жиылма командасы составында Қазан һәм Шаулы қызлары математика бойынша Европа ярышларында, ә технология бойынша олимпиадада Қазан қызы біріншілікне яулый. Татарстанның алтын яшьләре хакында алдағы репортажда. Здравствуйте, я корреспондент. Ике Татарстан кызы ике алтын медаль. Интернет челтәрендә популяр алар хәзер 200-гә якын ил вәкилен ортак алдыралар бит. Математиканы яратулары шул хәтәр көчле. Практиковались по-английски. Инглиз телен шарладык. Украина, Белоруссия, Польша кызлары белән яхшы аралаштық. Дустына мөнәсәбәт иде. Медаль тяжелый, мы очень рады этой поездке. Медаль ауыр, әмә сәяхәт искиткеч иде, ди Казанның 11-нче сыйныф укучысы Диана Гайнетдинова. Ике көнлек сынауларда өчәр бирем катлаулы булмады диләр. Занимались, готовились. Әзерләнеп бардык, алган күнекмәләрдән файдаландык. Шуңа күрә җиңәргә дә насип булды.
2-нче урын алган Америка белән Кытайны 16 балга артта калдырганнар. Бу бик югары күрсәткеч, диде Диана нәзерләүче укытучы. Достаточно широко развита. Татарстанда математика буенча белем бирү системасы югары дәрәҗәдә оешкан. Мин үзем инде 17 ел балаларның белемен арттыру өстендә эшлим. Бу мәктәптән тыш төрле түгәрәкләр, җәйге мәктәпләр, турнирлар, ай саен ярышлар үтә. Шул рәвешле тәҗрибә дә арта, белем дәрәҗәсе дә яңа баскычка күтәрелә. Узган ел бөтен Россия олимпиадасында безнең 15 бала призлы урыннар яулады. Татарстан өчен бу рекордлы күрсәткеч. Мы приглашаем сюда чит төбәге укытучыларын бөтен Россия олимпиадасының жюри әгъзаларын да чакырабыз. Алар геометрия, комбинаторика кебек юнәлешләр буенча балаларның белемен арттыра. Хәзер әзерлек этабы әбер атнадан 9-11 сыйныф укучылары Татарстан данын математика буенча бөтен Россия олимпиадасында яклаячак. Ә тагын бер Казан укучысы Дилә Назырова технология буенча бөтен Россия олимпиадасыннан 1-нче урын алып кайтты. Ул анда төрле трансформацияләргә бирелгән киемнәр коллекциясен тәкъдим итә. Я очень довольна. Я прям чувствую радость. Прям я даже писать не могу, насколько я. Технологии буенча Санкт-Петербургта үткән ярышларда 16 Татарстан укучысының 14-ті призлы урын яулаган. Айгел Бәдрединова, Айсылу Хафизова, Мирзалюшев, Александр Лабанов, Яңа ғасыр каналы. Әлеге сәгатькә шундый мәгълүмат, кыска вакытлы рекламадан соң сезнең һава торышы турында мәгълүмат көтә. Ә берничә мизгелдән Акбарс белән хоккей уенын карагыз. Апрель. Пирамида. Болгар радиосы концерты. Ты видела, какую ленту фасад сделал? Ты имеешь в виду? Фасадные панели, водостоки, дренаж, конфетка. Альтопрофиль. Сделаем идеальный фасад для вашего дома. Коррекция зрения от 15 тысяч рублей за один глаз. Клиника Кузляр. Только в апреле в аквапарке Ривьера сезон выгодных цен и сладких подарков. Ищешь автомобиль? Автоцентр Марка отдает японский Datsun за так. Узнай подробности по телефону 4-5-3-7. Тормыш мине юл, искалырлык хатирәләрең булмаса, дуслар белән җыйналышып, җырлап биеп алмасаң. 26 апрель Болгар радиосы сезне Пирамида күңел ачу үзәгендә үткәннәр сагындыра концертында көтеп кала. 6+. Добро пожаловать в семью. Телекарта. Смотри, не переплачивай. Искать дальше? Себе дороже. Если не Сан, то в Марке. В апреле 2 ТО в подарок. Телефон в Казани 4-5-3-1. Коррекция зрения от 15 тысяч рублей за один глаз. Клиника Кузляр. 26 апрель Куян Эдвардның ғажайып сәяхәте. 27 апрель Супер Киел. 28 апрель Мәхәббәт күгәршеннәре. 30 апрель Кишер минән кил. Яңа бинабызга рәхим итегез. Татарстан мусульманнары диния нәзәрәте сезне түбән бәяләрдән хаҗ һәм үмрә кылырга чакыра. Безнең тәҗрибәле җитәкчеләр ярдәме белән хаҗны уңайлы шартларда кылыгыз. Шалтыратыгыз. Казандагы телефон 21-21-300. Урыннар саны чикле. Сез көтеп алган, сез яраткан Болгар радиосы концерты. 26 апрель Пирамида. Сез хөрмәтле телевизор караучылар, эфир үз эшен һава торышы белән дәвам итә. Һава торышының иганәчесе җыелмалы җиһаз җитештерүче Данил Мастер компаниясе. Сыйфатлы һәм арзан аш бүлмәсе телисезме? Данил Мастер мөлшәнгә ашырар. Апрель аенда 20% ташлама белән заказ бирергә ашыгыгыз. Данил Мастер, Казан, Востаньюрам 23-нче йорт. Телефон 2-167-166. Яндекс погода сервисы мәгълүматы буенча, көньяк көнчыгышта, Бөгелмә, Баулы, Азнакайда аязучан болытлы һава, 7 градус җылы. Төньяк көнчыгышта Түбән Кама, Актаныш, Алабугада болытлы, яңгыр төшүе көтелми, 7 градус. Төньякта Минзеле, Әгерҗе, Менделеевскида болытлы һәм яңгырсыз, 6 градус җылы. Төньяк көнбатышта Орша, Кукмара, Балтачта сүрән көн булачак, температура 6 градус. Көньяк көнбатышта Болгар, Бош, Үпәрәледә кояшлы көн көтелә. 7 урыны белән 16 градуска кадәр булу ихтимал. Үзәктә Чистай, Нурлат, Аксубайда озы шам болытлы һава. Йон төшүләр булмый, температура 9 градус. Алда көннәрдә төнге температуралар күтәрелә. Шулай ук яңгыр көтелә. Кул чатырларыгызны онытмагыз.
Мошхлабыз Қозандада бұлытлы болашақ. Йом түшімнер көтілмей. Температура 5 градустан 7 градусқа қадар жылы. Түнек күн батыштан толған жел. Атмосфера босымы түргіміш мұғынасының 757 мм дәшкілейді. Оның шауыштырмаш адымылыға 67%. Жерінің магнит қырытыныш. Әлігі сағат кәмінашулар, сізіні қауатырышы білен Альбинді шығап отаныштырды. Кейфлергіз қарша көтәрінгі болсын. Сауфлығыз.